Ассалаумағалейкум баршаңызға! Сіздермен бірге «Алаш Экспорт» компаниясы. Алдарыңызда біздің кезекті автокөлігіміз автотұрағымызға келіп жетті. Kia K5, 1.6 турбо бензин, толық жетекті. Көлігімізді Алматы қаласынан Рамиль бауырымыз тапсырыс берді. Көлік өте жақсы жағдайда, толық комплектацияда. Есеп бойынша бізден төртінші автокөлікті алып жатыр. Рамиль, рахмет сеніміңе. Енді алдағы уақытта, Алла қаласа, осы көлігіңді Алматыға жеткізіп береміз. Көлігімізде жаңғы камералары, датчик мертвых зон, бес ключевой доступтары, барлығы бар. Көлігіміздің салонының өзі өте керемет түсте, сары мен қара осындай. Электропакет, память сиденье, аудио системасы Krell, плавающий сиденье. Вин коды 2021-дің үшінші айында шығарылған. Пуш стартпен оталдырамыз көлігімізді. Щиток приборы электронды, проекция лобового стекла, мультируль, кнопка от полосы, екі подстаканник, осындай екі әдемі кілтімен. Коробка